Ресей президентінің көмекшісі Вениамин Яковлев бастаған ресейлік делегация мүшелері жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәмимен кездесті. Тараптар сот жүйесінің дамуы туралы өзара ақпарат алмасты. Ресейлік өкілдер еліміздің жоғарғы сот органы ғимаратына экскурсия жасап, осы саладағы озық технологиялармен танысты. Сондай-ақ меймандар судьялармен және аппараттың құрылымдық бөлімдерінің басшылығымен де кездесті. Елімізде 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында іске асып жатқан сот жүйесін реформалау жөнінде мәліметтер алды. Атап айтқанда, судьялықтан үміттілерге қойылатын талаптың күшейтілуі, үш сатылы сот жүйесіне көшу, сот төрелігі академиясы мен халықаралық кеңес құру жайында егжей-тегжейлі сөз болды. Ресейлік делегация жоғарғы сотта инвестициялық дауларды қарайтын мамандандырылған алқа және Астана қаржы орталығының сотын құру сынды жаңашылдыққа зор қызығушылық танытты. Біз Қазақстанға жасаған сапарымызды жоғарғы соттың жұмысымен танысудан бастадық. Бұдан кейін заңдық, құқықтық ұйымдармен ведомстволарды аралайтын боламыз. Ондағы мақсат сіздердің елдеріңіздің сот жүйесіндегі озық тәжірибелермен танысу. Бүгін Қазақстанда қарқынды жүріп жатқан сот реформалары жөнінде кең көлемде ақпарат алдық.